Бүгін студиямызда Манаш Қозыбаев атындағы Солтүстік Қазақстан университетінің студенті, көркем сөз шебері республикалық облыстық байқаулардың жүлдегері Толқын Ахметбекова қонақта. Қош келдің, Толқын, көңіл-күйің қалай? Жақсы, өзіңіз? Менде бәрі жақсы. Өзіңденді көркем сөз шебер ретінде таныстырып жатырмыз. Жалпы, осыған қызығушылық сенде қашан пайда болды? Меніңше 5-ші сыныпта оқып жүрген кезде сайыстарға қатыса бастадым. Бірақ алғашында бұл менің қандай да бір мақсатым немесе қалауым болған емес. Сабақ берген мұғалімдерім өздері тартатын, кейін біртіндеп өзімнің де қызығушылығым ояна бастады. Ал кімнің шығармаларын көбінесе оқығанды жақсы көресің? Жалпы Мұхтар Әуезов пен Ильяс Есенберлиннің шығармаларын, сонымен қатар әлем әдебиетінен Франц Кафканың шығармаларын сүйіп оқимын. Өзің сияқты жастарға, студенттер қауымына қандай шығармаларды ұсынуға кеңес берер едің? Енді өз жолын енді бастап келе жатқандар үшін. Енді маған ұнайтын кітаптар біреуге ұнамауы да мүмкін. Бұнда тұрған ештеңе жоқ деп ойлаймын. Себебі әркімнің өз талғамы бар. Бірақ жастар қауымына алдымен Мұхтар Әуезовтің Абай жолы романын оқуға кеңес берер едім. Кейін тарихқа қызықса Ильяс Есенберлиннің «Көшпенділер» трилогиясын, Қабдеш Жұмаділовтің «Дарабоз» трилогиясын, махаббат тақырыбында Әзірхан Нұршайықовтың «Махаббат қызық мол жылдар», Ильяс Есенберлиннің «Ғашықтар» романын, сонымен қатар күрделі әлеуметтік мәселелерді қозғайтын Оралхан Бөкей мен Сұлтан Махмұт Торайғыровты оқуға кеңес берер едім. Енді және айтып жатырмыз, өзің облыстық және республикалық байқаулардың жеңімпаз екенсің. Мектеп кезінен Абай оқуларына қатысқансың. Сол жерде бір қызықты оқиғалар болған шығар. Өзің соны сөз етсең. Қызықты оқиғалар әрине болды. Ол көбінесе менің қобалжуыммен байланысты болды. Себебі басында осы сайыстарға қатыса бастағанда қатты қобалжитынмын, дірілдеп, қалшылдап, айтатын сөзімді де ұмытып қалатынмын. Кейін ол қобалжуды ақырын-ақырын жеңе бастадым. Енді байқауларда сен өзің мәнерлеп оқыған болатынсың. Яғни ол жерде сенің дауысыңның тоны, өзіңді өзің ұстауың өте маңызды болатын. Алдын ала қалай дайындалатынсың? Енді қобалжымау үшін қандай да бір жаттығулар жасадың ба? Жаттығулар дегенде әрбір өлеңді мен 20 рет қайталаған шығармын. Және де бұл жерде айнаның да көмегі болды. Яғни айнаның алдында осы өлеңдерді оқып, дүйім жұрттың алдында тұрғандай оқып жүрдім. Осылайша осындай жаттығулар істедім. Яғни солар көмектесті ғой? Иә, әрине көмектесті. Енді өзің жан жақты екенсің, бұдан бөлек елбасы медалінің иегерісің, қола жүлдесің. Осы туралы айта кетсең. Осы жылдың ақпан айында елбасы медалі бағдарламасының қола медаль иегері атандым. Бұл бағдарламада физикалық даму және спорт, кітап оқу, волонтерлік, таланттар мен дағдылар бағыттары бойынша 6 ай бойы белгілі бір тапсырмаларды орындадым. Және сол тапсырмалардың нәтижесінде осы медальдің иегері атандым. Осы медальді алу барысында, осы жұмыс барысында, саған ең ұнаған сәт қандай болды? Ең ұнаған сәт мүмкін волонтерлік ұнады. Мен волонтер ретінде қазақ тілінен бір қызға сабақ беретінмін. Сол қызбен қатты жақындасып, осындай бір есте қаларлық сәттер пайда болды. Енді сен жан жақты екеніңді айтып жатырмыз, осының барлығына үлгеру үшін сенде арнайы күн тәртібі бар ма? Қалай барлығына үлгеруге болады? Әрине менде күн тәртібі бар. Мен уақытымды зая өткізгім келмейді. Сол үшін әрдайым күн сайын жоспар құрамын. Сол жоспар бойынша жұмыс жасаймын. Жалпы жастардың қауымында да армандар орындалады, мақсаттар айқын болса деген сөз бар ғой. Яғни арманнан мақсат шықса, бірақ мақсатқа жету үшін белгілі бір қадамдар, нақты қадамдарды белгілеп алу дұрыс сияқты меніңше. Енді барлығымыздың ең алғаш сахнаға шыққан сәтіміз, не болмаса ең алғаш жұмысқа келген сәтіміз есте қалады. Өзіңнің ең алғаш қатысқан байқауың есіңде ме? Иә, есімде. Бұл мен 5-ші сынып оқып жүрген кезде мәнерлеп оқу номинациясы бойынша Абай оқуына қатыстым. Қателеспесем 2-ші орынды жеңіп алдым. Бірақ ең қызықтысы менің әлі есімде қалған сәт, бұл менің қатты қобалжығаным сахнаға шыққан кезде. Себебі бірінші рет осылай сайысқа қатысуым болды. Осы сайыс ерекше есімде қалған шығар деймін. Енді мектептен кейін университет қабырғасында қазір оқып жатырсың, білім алудасың. Университетте енді қандай байқауларға қатысып жатырсың, қандай мүмкіндік жасалған?
университетте мүмкіндіктер өте көп. Бұл қоғамдық жұмыстар болсын, шығармашылық жұмыстар болсын. Қазір көбінесе қазақ тілінен сайыстарға қатысамын, ағылшын тілінен, сонымен қатар волонтерлікпен айналысамын. Ақыл кеңесім бұл нақты мақсаттар қою, сол мақсаттар бойынша нақты жұмыстар жасау деп ойлаймын. Себебі уақыт деген қазір тапшы, уақыт бір жерде тұрмайды. Сондықтан барлық мүмкіндіктерді мүмкіндігінше пайдалану керек деп есептеймін. Сөз барысында көп оқулықтарды айтып өттің, яғни сен кітапты оқыған жақсы көресің. Иә, жақсы көремін. Өзің соңғы оқыған кітабың туралы айтып берсең. Қандай кітап? Соңғы оқыған кітабың туралы. Соңғы оқығаным бұл Қабдеш Жолмаділовтың «Дарабоз» дилогиясын оқыдым. Қызық па? Иә, қызықты. Өзім тарихқа да қызығам, сондықтан да бұл кітап ерекше ұнады деп айта аламын. Қымбатты толқын, бүгін біздің бағдарламамызға келіп сұхбаттасып жатқаныңа көп рахмет. Өзің сияқты білімді жастардың қатары көп болсын. Саған бастысы шығармашылық табыс тілейміз. Рахмет. Әлемде сіз білмейтін қаншама қызық бар дегенмен кейде біз күнделікті өзіміз көріп жүрген дүниелер туралы да аз біліп жатамыз. Сондықтан кезекті айдарымыздың сізге пайдалы болары сөзсіз. Арнадан алыстамаңыз.